Франция президенттігіне үміткер Франсуа Фион төңірегіндегі дау қыза түсті. Қаржы прокуратурасының пайымдауынша ол әйелін көмекшісі ретінде жұмысқа алғанда жалған құжаттар қолданған. Айта кеткен жөн, бұрынғы премьер-министрге қатысты жанжал қаңтарда шыққан болатын. Оның кезінде ұлттық кеңес депутаты болып жүргенде жарын өзінің көмекшісі ретінде қызметке алып, жоғары жалақы төлегені белгілі болды. Алайда шын мәнісінде әйелі жұмыс істемеген деген күдік бар. Өткен аптада Фионға мемлекеттік қаржыны жымқырды деген айып тағылған. Жуырда ғана тағы бір француз саясаткерінің басы дауға қалды. Прокуратура қыздарын парламентте жалақысы жоғары жұмысқа тұрғызғаны үшін елдің ішкі істер министріне қатысты алдын ала тергеу басталды. Жанжалға байланысты Брюно Леру отставкаға кеткен.